Мен кішкене реалистпін да. Енді тікелей дәлел болмаса, өкінішке орай сенбеймін. Бірақтан мынандай бір нәрсе бар. Ықтималдылықтар теориясы бойынша, сіз айтқандай, ықтималдылықтар теориясы бойынша неге жоқ болуға деп ойлайсың. Яғни сонша галактикалар бар. Сонша галактикада миллиардтаған әрқайсысында жұлдыздар бар. Сол жұлдызда, сондай бір аймақта мүмкін бар да шығар. Тікелей дәлел жоқ болғандықтан біз жоқ дейміз ғалым ретінде. Бірақ жаңағыдай ықтималдылықтар теориясы бойынша бар болуы да мүмкін деген сияқты мен сізге иә жоқ деген жауап бергім келіп тұр да. Сондай. Бірақтан тіршілік тірі организм ше деген сұрақ туындау мүмкін осы жерде негізі. Тірі организм ше деген уақытта ол болуы мүмкін. Тірі организмдер. Тіпті біздің көршілес планеталарда болуы мүмкін. Оған өсімдіктерді кіргізіп отырсыз ба? Тірі организмге бактерияларды кіргізуге болады да, тірі организмде. Вот егер сіз саналы біреулер бар ма десеңіз, оған менің өз тарапымнан сенбеймін.